Сәлем, достар! Сіздермен Дәулет Бисұлтанов. Бүгін үш керемет тәсілді көрсетемін, телефон арқылы орындауға арналған, және бірінші тәсілдің соңында тапқан ақшаңызды 2-3 есе көбейтетін бонус бар. Сондықтан да видеоны міндетті түрде соңына дейін көріңіздер. Видеоға лайк, каналға подписка жасауды ұмытпаңыз. Бірінші сайт бізде Буксон деп аталынады. Ссылкасы видеоның астында қалдырамын. Осы сайтқа кішігірім обзор. Қазіргі кезде 73 күн жұмыс істеп жатыр, 158 мың рубль ақша төленген және де 33 мың адам регистрация жасаған. Яғни осы сайттан үйде отырған ата-аналар, мектеп оқушылары, барлығы да ақша таба алады. Тек қана телефон ғана керек сіздерге. Ары қарай қарайтын болсақ, бұл жерде бізде «последние выплаты» деп жазылып тұр, яғни күнделікті осы жерден ақшаны шығарып алуға болады Payeer кошелекқа. Енді осы сайтта регистрация жасау үшін «Начать зарабатывать» басамыз. Осы жерге өздеріңіздің логин, email, пароль, «Создать аккаунт» басамыз. Мынау сіздердің жеке кабинеттеріңіз, сол жағында көруге болады. Ең бірінші «Получить бонус» дегенге басамыз. Одан кейін осы жерде өздеріңіздің бонустарыңызды аласыздар. Міне, «Вы получили бонус» деп шықты. Дау менің логиным және де 0,04 рубль ақша маған төленген екен. Енді осы сайттан ақша табу үшін мына жерде бізде «Серфинг» деген бар, соған басамыз. Ары қарай қарап тұрсаңыздар, осы жердегі, яғни сайттарды көргенге бізге ақша төленеді, яғни 0,1 рубль 90 секундқа немесе 30 секунд көріп, 0,06 рубль табуға болады. Осыны қазір басып көрсетемін. Осыған басайық. Міне, астында бізде таймер бар, осы таймерді күтеміз. Үш звезда, осыны таңдаймыз. Осылай, достар, ақша төленді, ешқандай қиындығы жоқ. Осы жерден өздеріңіз ары қарай орындайсыздар және де ақша табасыздар осылай. Тағы біреу бар, таймер 15 секунд күтеміз, 0,03 рубль төлейді екен. Тағы көрсетемін. Үшті таңдаймын. «Плата за просмотр» деп, «Зачислено» деп шықты. Енді қараңыздар, өздеріңіз көріп тұрсыздар, заданиялар өте көп, ешқандай қиындықсыз орындап шығасыздар. Сонымен қатар бізде сол жағында «Ускоритель» деген бар, соған басайық. Осы сайттың тағы бір жақсысы, серфингтан басқа қосымша ақша табуға болады, ештеңе жасамай, пассивті түрде. Ол үшін не істейміз? Мына «Мощность» дегендерді сатып алуға болады, яғни бағасы жазылған мына жерде 10 рубльдан 50 рубльға дейін. Бұл жерде бізде мощность 2, мощность 3 деп көрсетіледі. Яғни егер де сіздерде салатын ақшаларыңыз жоқ болса, онда осы серфингтан бірінші ақша тауып алып, сол ақшаны қолданып, осы жерден қосымша ақша табасыздар. Ал мен болсам «Оплатить» деп басамын. Қазір өзімнің балансымды толтырамын. Ол үшін мына жерде «Пополнить баланс» дегенге басамын. Одан кейін қалай толтыруға болады? Яғни ЮMoney, биткоин бар және Payeer кошелек немесе карталарыңыз арқылы. Payeer кошелекті таңдаймын. Одан кейін, мысалы, 250 рубль деп, «Перейти к оплате», «Оплатить через Payeer», «Оплачен» деп шықты. Міне, достар, баланс покупокта менде 272 рубль ақша бар. Енді қайтадан «Ускоритель» дегенге басамыз. Одан кейін мощность 3-ті таңдаймын, яғни 250 рубль ақшаны төлеу керекпіз. «Оплатить» басамын. Болды, «Вы успешно улучшили заработок» деп шықты. Яғни осы жерде біздің доходымыз қазір пайда болады, одан кейін бізге пассивті түрде ақша түсіреді. Міне, көріп тұрсыздар, «Доход» деп шықты. Одан кейін әрбір секунд сайын доходымыз өсіп жатыр. Енді сол тапқан ақшаны шығару үшін мына жерде «Заказать выплату» дегенге басамыз да, Payeer кошелекқа өздеріңіздің жаңағы тапқан ақшаларыңызды шығарасыздар. Payeer кошелектің ссылкасы видеоның астында қалдырамын. Регистрация жасау өте оңай. Екінші сайт бізде ВК Таргет деп аталынады. Бұл жерде біз ақшаны өзіміздің жеке әлеуметтік желілеріміз арқылы табамыз, яғни YouTube, ВК, Instagram, жаңағы TikTok арқылы өздеріңіздің телефондарыңызбен орындай аласыздар. «Зарегистрироваться» басамыз. Регистрация өте оңай: email, пароль, подтверждение пароля, «Исполнитель» дегенді таңдайсыздар да, «Зарегистрироваться» басамыз. Регистрация жасап болғаннан кейін барлығы өте оңай. Бірінші «Настройки» дегенге басамыз. Одан кейін өздеріңіздің жеке парақшаларыңызды осы жерге привязка жасайсыздар, яғни ВКонтакте, Одноклассники, Твиттер бар, YouTube, Telegram, TikTok деген сияқты. Және де, мысалы, TikToктан басқа алдын ала 3-4 аккаунт ашып қоюларыңызға болады немесе ВКонтактеден тағы екі аккаунт дополнительно, яғни қосымша аккаунттар ашып қойып, сол арқылы да ақша табасыздар. Енді заданияларды орындап ақша табу үшін мына жерде «Доступный» дегенге басамыз. Қарап тұрсаңыздар, Твиттерден, яғни бір репост жасағанға 0,50 рубль төлейді, яғни 1-2 секунд уақыттарыңыз кетеді, сол үшін 3 теңге ақша төлейді. Жай ғана репост жасағанға 0,3 рубль ақша төлейді екен. Осындай жалпы заданиялар. Қазір тағы біреуін көрсетемін. ВКонтакте деп жазылып тұр, «Вступить в сообщество», осыған басамыз. «Вступить в группу», «Проверить», задание орындалды. Осы жердегі заданияларды орындап болғаннан кейін астында «Уведомление» деген бар, осыны қосып қойыңыздар. Одан кейін телефонда өздеріңіздің жұмыстарыңызды жасай бересіздер, ал жаңа задание пайда болған кезде сіздерге, яғни уведомление келеді, соны орындап, оңай түрде ақша табасыздар. Міне, тағы біреу бар, «Вступить в сообщество» деп жазылып тұр, «Проверить». Өздеріңіз көріп тұрсыздар, 5-6 секундтың ішінде 1 рубль ақшаны өте оңай түрде табамыз. Енді осы жерден ақшаны шығарып алу үшін үстінде «Вывести» «Вывести» дегенге басамыз. Минимальная сумма вывода 15 рубль, оны тез түрде тауып аласыздар. Одан кейін Киви немесе Payeer кошелектарға шығарып алуға болады. Осы жерге, яғни, сумманы жазамыз 15 деп, номер кошелька, создать заявку. Осылай сіздерге де ақша түседі. Үшінші сайт бізде Билайк деп аталынады. Ссылкасы видеоның астында қалдырамын. Жалпы, сайттарды қалай ашамыз? Осы видеоның астында сайттың ссылкасы деп тұрады, сонымен өтесіздер, одан кейін барып кіресіздер. Енді ары қарай қарайтын болсақ, 1 миллионнан астам қолданушы бар екен. Бұл жерде де біз өзіміздің жеке әлеуметтік желілеріміз арқылы ақша табамыз, яғни Инстаграм, ВКонтакте және YouTube. Минимальная сумма вывода 15 рубль. Регистрация жасау өте оңай. «Войти с помощью ВК» деп басамыз. Мынау біздің жеке кабинетіміз. Енді ақша табуға кірісеміз. Үстінде жазылып тұр: вступление ВК, лайки, друзья, одан кейін Инстаграм бар. Енді осы заданияны орындап көрсетемін. «Выполнить» басамын, подписаться, подтвердить. Міне, үстінде баланс өзгеріп жатыр. Келесі заданияны сразу орындаймыз. Выполнить, вступить в группу, подтвердить. Міне, баланс өзгерді. Әрбір секунд сайын осылай ақша таба аласыздар. Келесі бізде лайки, одан кейін друзья деген бар. 15 копейка төлейді екен. «Дружить» басамын. Заявка отправлена, подтвердить. Ақша төленді. Міне, 0,7 рубль. Выполнить, подтвердить. 0,85. Келесі, выполнить. 1 рубль. Өздеріңіз көрдіңіздер, бір 5-6 секундтың ішінде 6 теңге ақшаны таптық, ешқандай қиындықсыз. Сондықтан да осы сайтты қолданып көріңіздер. Осы жерде ВКонтакте арқылы ақша табасыздар. Ол жерде задание бітсе, Инстаграмды қолданып, ол жерден де қосымша ақша табасыздар. Мына жерде «Исполнитель» дегенді таңдаймыз. Астында қарап тұрсаңыздар, выплатили 16 миллионнан астам ақша төлеген екен. Сондықтан да сайт шынымен де ақша төлейді, қолданыңыздар міндетті түрде. Ақшаны тапқаннан кейін мына жерде «Вывод» дегенге басамыз да, өздеріңіздің кошелектарыңызға шығарып аласыздар. Және тағы қосарым, менің екінші каналым бар, «Байлық» деп аталынады. Бұл жерде инвестиция және ештеңе жасамай ақша табу тәсілдерін көрсетемін. Егер де қызық болса, подписка жасаңыздар. Ал сіздермен болған Дәулет Бисұлтанов. Осы видеоға лайк, каналға подписка жасауды ұмытпаңыздар. Сонымен қатар апта сайын, өздеріңіз білесіздер, жаңа схемалар шығып тұрады. Осы жақында өте қомақты ақша табатын тәсілді көрсетемін. Сондықтан да жіберіп алмай, бірінші болып көру үшін осы жерде колокольчик кнопкасын басамыз және каналға подписка жасаймыз. Сіздерге көп рахмет, сау болыңыздар.